Саламатсызбы, құрметті студенттер. Әлемдік өркениет пәні бойынша дәріс тақырыбының ежелгі дәуір өркениеті. Ежелгі дәуір өркениеті тақырыбы бойынша негізгі сұрақтары. Бірінші сұрақ: шығыс өркениетіндегі мемлекеттік туралы. Екінші сұрақ: шығыс өркениетіндегі қоғам туралы. Келесі сұрақ: ежелгі шығыс мәдениеті және оның дүниежүзілік өркениетінің даму тарихындағы рөлі. Келесі сұрақ: ежелгі Грецияның қоғамдық өмірінің ерекшеліктері. Дәрістің мақсаты: ежелгі дәуір өркениеттерге мағлұмат беру, міндеттері және маңызына, ерекшеліктеріне мағлұмат беру арқылы білім-білікті қалыптастыру. Ежелгі дәуір өркениеттер тарихы туралы деректер мен тарихнамасына сипаттама туралы тарихи деректер арқылы көздерін жеткізіп, студенттердің дұрыс түсініктерін қалыптастыру. Шығыс өркениетіндегі мемлекет туралы: біздің заманымызға дейінгі 4-ші мыңжылдықтан бастап адамзат алғашқы қоғамнан өркениетке өте бастады. Бұл процесс өте ұзаққа созылды, әрі бір келкі болмады. Дамудың әр түрлі табиғи жағдайларға байланысты болып, бірінші өркениеттер алып, өзендер алқабында пайда болды. Нил, Тигр, Ефрат, Үнді, Янцы сияқты өзен бойларында егіншілікпен қатар су жолдарынан болу өркениеттің дамуына әсер етті. Құрметті студенттер, осы суретке назар аударып, бұл деген Египет өркениеті, көрсетілген пирамидалар. Ежелгі Египет мәдениеті. Ежелгі Египет мәдениетінің ең басты ерекшелігі ажалға қарсылық болды. Бұл табиғи қарсылық, немесе мәңгілік өмір сүруге талпынушылық. Египет халқының бүкіл діні санасына тереңдей еніп, оның мәдениеті мен өнерін қалыптастыруда айрықша рөл атқарды. Ежелгі Египет мәдениеті сан салалы мәдениет. Біздің заманымызға дейінгі 3-ші мыңжылдықтан басында Мысыр және Көс өзен, біздің заманымызға дейінгі 2-ші мыңжылдықта Үнді мен Қытай өркениеттері қалыптасты. Құрметті студенттер, суретке назар аударып, қараңыз. Шамамен осы уақыттарда Батыс Азия алқаптарында Хет, Финикия, ежелгі еврей өркениеттері пайда болды. Ағылшын тарихшысы Арнольд Тойнбидің тұжырымдамауы бойынша бұл өркениеттер сұраныс пен жауаптан тұрды, яғни орналасқан жеріне байланысты күнелікті. Хараппа өркениеті – қазіргі Үндістан мен Пакистан аумағындағы ежелгі мәдениет. Біздің заманымыздан бұрынғы 3000 жылдан пен біздің заманымыздың бұрынғы 16-шы ғасырлар аралығын қамтыды. Пакистандағы Мултан облысы Рави өзенінің ескі арнасы маңындағы Хараппа атына байланысты. Хараппа өркениеті деп аталған. Кейде оны Үнд мәдениеті, Үнд өркениеті деп те атайды. Суретте көрсетілген ескерткіштері Мохенджо-Даро көрсетілген. Назар аударыңыз. Шығыс өркениетіндегі қоғам туралы айтылсақ, жазудың ойлап табылуы, ғылыми білімдердің жиналуы, қала мәдениеті және мемлекеттің қалыптасуы, алып сәулет құрылыстарын пайда болуы. Ежелгі шығыс өркениетінің барлығына ортақ құбылыстар. Жергілікті өркениетінің қаншалықты әр түрлі болуына қарамастан, шығыс пен батыс елдері арасындағы негізгі өзгешілік байқалады. Шығыс елдеріне тән сауырмалы егіншілік шаруашылығы көпшілікті бір мезгілде егіншілік жұмыстарына ұйымдастыру қажеттілігін тудырды. Сондықтан да бұл жерде басқару жүйесінің ерекше түрі деспотия қалыптасты. Осы суретте Қытайда өте ертедегі иероглифтің жазу пайда болғаны көрсетілген. Назар аударыңыз. Қытай иероглифтері.
деспотияның ерекшеліктері ел билеушісін толық билікпен қатар бүкіл мемлекет жерінің иесі болып саналуында. Олардың билігі шексіз болып, Құдай қатарына да жатқызылды. Ежелгі Мысыр перғауынтары билікті Құдайдың алған да, және өздері де Құдайдың жердегі көлеңкісі болып саналса, Қытайда ел билеушілері аспан ұлы деп сипатталған. Веда жазбаларында раджаларының Құдайлардың денесінен жарылғандығы туралы айтылады. Бұл билік түрі пирамидаға ұқсас болып, ең жоғарғы жағында деспот, одан төмірек абыздар мен ақсүйектер, ең төменгі жағында құлдар мен шаруалар орын алған. Солай етіп, ежелгі шығыс өркениеттерінің пайда болуы және дамуы барысында олардың көптеген жалпы белгілерін байқаймыз. Оларға монументалдық сәулет құрылыстарының, қалаларының және қала мәдениетінің пайда болуы, ғылыми білімдерінің жиналуы, жазудың пайда болуы, заңдар және мемлекет жүйелерінің қалыптасу және тағы басқалары жатады. Сонымен қатар, бұл өркениеттер өзіндік ерекшелігіне де ие. Студенттер осы суреттерге көңіл аударып, қараңыз, ежелгі үнді өнері, Будда ескерткіштері, ежелгі фреска Аджан қаласында. Бұл слайдта өркениет және мәдениет қандай байланысы бар, сол туралы ойланып, семинар сабағында жауап беріңіз. Келесі сұрағымыз бұл деген ежелгі Грецияның қоғамдық өмірінің ерекшеліктері. Біздің заманымызға дейінгі 3-ші мыңжылдықта ақыры, 2-ші мыңжылдықтар басы Еуропа тарихында ең маңызды кезең болып саналады. Өткене дәл осы уақытта Крит аралы мен Балқан түбегінің оңтүстік бөлімінде алғашқы өркениет қалыптасады. Оны әдетте Крит мекен өркениеті деп атайды. Крит аралында бірінші мемлекеттер осы уақытта пайда болады. Алғаш олар төртеу болған – Кнос, Фест, Малия және Като. Закро сол мемлекеттердің орталықтары болған. Крит мекен қоғамның өмірінде сарайлар маңызды рөл ойнаған. Олардың арасында Кнос және Теринф сарайлары жақсы зерттелген. Осы суретте көрсетілген қараңыз сарайлардың мысалы туралы көрсетілген. Крит өркениетінің көркеуі кезеңі біздің заманымызға дейінгі 16-15 ғасырлар бірінші жартысына жатады. Ал мекен өркениетінің көркеуі кезеңі біздің заманымызға дейінгі 15-13 ғасырлар сәйкес келеді. Біздің заманымызға дейінгі 15 ғасыр аяғында Крит өркениетінің жойылуына себеп болған апатшылық жүз береді. Сол түстіктен келген грек Дори тайпалары шапқыншылығы нәтижесінде біздің заманымызға дейінгі 13 ғасыр аяғында мекен өркениеті де жоқ болып кетеді. Грекияның көне мәдениетінің тамыры тереңде жатыр. Грекия жері мен Эгей теңізі аралдарын мекендеген тайпалардың өркениеті ерекше тарихта орын алған. Жаңа айтып кеткен жоғарыда Крис мекені мәдениеті деп аталады. Ежелгі Грецияның қоғамдық өмірінің ерекшеліктері тарихшылардың көбісі ежелгі Грекияның батыс өркениетінің негізін салушы ретінде қарастырады. Ежелгі Грекия өркениеті әлемдік демократияның отаны ретінде батыс философияның, архитектураның, музейдемінің, поэзияның, театрдың және ғалымдардың негізгі принциптерін негіздеуші. Олимпиада орында ойындардың бастаушысы болып есептеледі. Грек мәдениеті Рим империясының мәдениетінің дамуына
яғни жалпы европалық мәдениеттің дамуына үлкен әсер еткен. Біздің заманымызға дейінгі 8-6 ғасырларда грек тарихында архаикалық кезең деп аталады. Ғалымдардың пікірі бойынша бұл антикалық қоғамның қалыптасу кезеңі. Осы 3 ғасыр барысында антикалық қоғамның техникалық негіздерін сипатын анықтап беруші көптеген аса маңызды ашылымдар жасалды. Антикалық қоғамға өзіндік ерекшелік беруші әлеуметтік, экономикалық және саяси құбылыстар дамыды. Бұлар классикалық құлшылық, ақша айналымы және нарықтық жүйе, саяси ұйымның негізгі түрі полис, халық суверенитеті концепциясы және басқарудың демократиялық формасы. Антикалық мәдениеттің негізгі феномендері бұл деген философия мен ғылым, әдебиет басты жанрлары, театр, өрдірлері архитектура, спорт пайда болды. Бұл дәуірдегі грек мәдениетін ең ұлы жетістігі жазудың қарапайым әдісі алфавит жазуының жаратылуы болды. Өркениет шекаралы Балқан түбігінен оңтүстігінен бастап, кіші Азияға дейінгі жерлерді қамтиды. Біздің заманымызға дейінгі 500 жылы грек колонизациясы басталып, олар жер орта теніз аймағына қоныстана бастады. Алғаш қоныс аударғандар экономикалық жағдайына көңілі толмағандар болып, Грецияның әлеуметтік жағдайын әлсіретіп кетті. Ең маңызды гректер теніз саудасына ден қойды. Теніз саудасы кеме жасау мен қол өнердің дамуына әсер етіп, қана қоймай, халық арасында табиғаттың алапат күшіне қарсы күрсуге деген құлшынысты оятып, бәсекелестіктің туындауына себеп болды. Олимпиада ойындарының Грецияда туындауы бәсекелестіктің нәтижесінде болған еді. Олимпиадалық ойындар Пелопоннестің әдемі жеріне орналасқан Олимпия қаласында өткізілген. Грек үшін Олимп қасиетті жер. Оның ортасында Зев құдайына арналған храм бар. Ойын Зев құдайының құрметіне 4 жылда бір рет өткізілетіп отырған. Бұл ойындарда атлеттер жүгіруден, секіруден, диск пен найза лақтырудан өздерінің ептіліктерін, мықтылықтарын сынға салды. Тұңғыш олимпиада ойындары біздің заманымызға дейінгі 776 жылы өтті. Ойын үнемі жаз айларында болды. Сіз, құрметті студенттер, білесіз, қазіргі заманда да олимпиада ойындары 4 жылда бір рет өтеді. Грекияда біздің заманымызға бұрынғы 5-ші ғасырда сәулет өнері жоғары қарқынмен дамыды. Әсіресе Афина ерекше гүлденіп, әсем қалаға айналды. Афинаның ең көрікті жері Акрополь мен Агора болып саналған. Бұл жерлерде храмдар, театрлар, әкімшілік ғимараттар, әсем үйлері орналасты. Грек сәулет өнерінің 3 стилін қалдырған – коринфтік, дорелық, ионелық. Осы суретте көрсетілген храмдарға назар аударыңыз, құрметті студенттер. Біздің заманымызға дейінгі 7-6 ғасырларда ерекше ағым лирика пайда болды. Театрда негізгі тақырыптардың бірі жеке тұлға еді. Трагедияларда адамзаттың өзінің күшті табиғат немесе құдайлармен күресе баяндалады. Ежелгі грек философтары, әсіресе Сократ, алғашқы этикалық өлшемдерді құру арқылы адамзаттың қоғамға қажетті өлшемдерін жасауға тырысты. Сократтың шәкірті Платон Афинада алғашқы академияны, философиялық мектепті құрды. Өзінің мемлекет атты трактатында қоғамның ролін соғысқа дейінгі деңгейге жеткізуге тырысты.
біздің заманымызға дейінгі 6-5 ғасырларда грек полистері шарықтау шегіне жетіп барынша гүлденді. Олардың ішінде екеуі Афина мен Спарта ерекше көзге түсті. Атақты Аристотель, Платон өз мектептерін осы жерде ашты. Афинаның көркею антикалық дәуірдің ең ірі тұлғаларының бірі Перикл атымен байланысты. Және айтып кеткен Спарта, немесе Лакедемон, грекше, грек қала мемлекеті, полис, алғашында Еврот өзенінің алабында орналасқан. Гомердің Илиада шығармасында қарағанда Спарта, Лакониканың ахейлық 12-ші қауымның бірі. Осы суретке назар аударыңыз. Афинада көрнекті ғалымдар, суретшілер мен ақындар, тарихшы Геродот, осы суретте көрсетілген философ Анаксагор, мүсінші Фиди, ақындар Эсхил, Софокл, Еврипид, ғалымдар Сократ, Аристофан өмір сүрді. Афиналық жазушылардың тілі Аттика диалектикасы бүкіл эллиннің әдеби тіліне айналды. Осы суретке құрметті студенттер назар аударып қараңыз. Ежелгі Грециядағы қоғам шығыспен салыстырғанда әлде қайда өзгеше болатын. Тек ауылдық емес, бұл жерде полистік жүйе қалыптасты. Полис қалалар өз ішінде жеке мемлекет статусын қолданады. Афинадағы соңғы билік түрі демократияның туындауына себепкер болды. Ежелгі грек өркениетінің соңғы кезеңі эллинизмді македониялық Александрдың шығыс жорығы және эллиндердің жаулап алынған жерлерге шұбырып көшуі бастап берді. Біздің заманымызға дейінгі 338 жылы толық талқанда полистік жүйені біріктіріп өз қолына жинақтады. Біздің заманымызға дейінгі 336 жылы Александр таққа отырып, парсы патшалығына шабуыл жасады. Үндістанға дейінгі жерлерді жаулап алды. Осы суретте Александр Македонскийдің бейнесі көрсетілген. Назар аударыңыз. Жоғарыда айтып кеткен театр, эллинизм кезіндегі суретте көрсетілген Дионис театрсы, 5-ші ғасыр, біздің заманымызға дейінгі. Эллинизм мәдениеті грек қоғамда аталады. Эллинизм мәдениетінде полистерде және полис статусына ие болған шығыс қалаларында гимназиялы, театрлар, стадиондар және ипподромдар пайда болды. Әлемдегі ең үлкен Александрия кітапханасының қалыптасуы 3-ші ғасырдай өмір сүрген осы өркениетпен байланысты. Бүгінгі дәріс тақырыптың бекіту сұрақтары назарларыңызға көрсетілген. Назар аударыңыз. Силабуста да бұл бекіту сұрақтары көрсетілген. Осыны оқып дайын болыңыз. Бүгінгі дәріс тақырыптың ұсынатын әдебиеттер тізімі. Назар аударыңыз. Құрметті студенттер, осы бүгінгі тақырып аяқталды. Сау болыңыз, назарларыңызға көп рахмет.